Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Мәжіліс депутаты Владимир Башко Кеншілер шаһарында Қазақстан Халықтар Ассамблеясы мүшелерімен кездесу өткізді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев балаларға арналған алаңның ашылуы мен жол жөндеу жұмыстарына тексеріс жүргізіп қайтты. Алып жыланды мойнына іліп алып, қоғамдық көлікте серуендеп жүрген қала тұрғыны көпшіліктің назарына ілікті. Толығырақ бүгінгі топтамада. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Мәжіліс депутаты Владимир Башко Кеншілер шаһарына ат басын тіреді. Қазақстан Халықтар Ассамблеясы мүшелерімен кездескен депутат жиын барысында біздің еліміздің тұтастығы мен тұрақтылығына әсер еткен Ақтөбеде орын алған келеңсіз оқиғалардың әсерін айтып өтті. Сондай-ақ ол этномәдени бірлестік өкілдеріне парламент депутаттарының алдағы жоспарлары туралы әңгіме өрбітті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Ішкі істер министрінің бұрынғы орынбасарының этномәдени бірлестік өкілдерімен кездесуі достық үйінде өтті. Владимир Башко нысанның сәулетін ерекше бағалап, Қарағанды аймағының азаматтары үшін тұрғызылған ғимараттың мәні мен мағынасын тілге тиек етті. Қарағанды, как всегда, впереди планеты всей. Значит, и по площадям, и по оформлению. Мәжіліс депутаты Қазақстан Халықтар Ассамблеясы мүшелердің алдында тұрған жаңа тапсырмалар туралы айтып өтті. Башконың айтуы бойынша ассамблея алаңында мемлекеттік тілді оқытатын кафедра ашу қажет. Себебі жүргізілген соңғы зерттеулер қорытындысы бойынша жастардың 78%-ның араласу тілі орыс тілі екені көрсетілген. Тәуелсіздік алғалы 25 жыл өтсе де әсіресе қала тұрғындары мемлекеттік тілді толықтай білмейді. Тіпті жыл сайын тіл үйренуге қатысты бірнеше әдістемелік кітапшалар шығарылады. Владимир Башко оқу жылының басында мектеп оқушылары тіл үйренудің жеңіл тәсіліне көшірілетін болады. Бұдан үлкендер жағы да қалыс қалмау қажет деді. Зачастую лень. Кейде жалқаулық мемлекеттік аппараттың мойнына дәл осындай қамын кигізеді. Қазір міне 3-4 ай ішінде тілді оқытып үйретеміз дейді. Біз бұлай болмайды деп ойлаймыз. Негізінде бұл дұрыс. Қазір біздің министріміз бізге сондай жағдайды жасап отыр. Мәжілісменнің айтуынша, бүгінде қазақстандықтардың тұрмыс салтының жақсаруы үшін мемлекет барлық жағдайды жасауда. Кездесуге келген Бұқар Жырау ауданындағы Славяния этномәдени бірлестігінің төрағасы Сергей Коробейников парламент мәжілісінің депутаттары зейнетақыны көтеріп, коммуналдық қызметтерге төленетін ақыны төмендетсе екен деген ұсынысын білдірді. Не хватает, многим не хватает пенсии. Зейнетақы бәріне бірдей жете бермейді. Кейбір адамдардың зейнетақысы өте төмен, ал ұлтшылдыққа келер болса, бізде ондай бөліну жоқ. Біз тұтас бір отбасымыз. Сондай-ақ депутат осыдан біраз уақыт бұрын қоғамдық резонанс тудырған жайылымдық жерлерге қатысты заңға да тоқталып өтті. Владимир Башконың айтуынша, бұл салаға қаржы тарту қажет. Алайда жер сатылмайды да, жалға да берілмейді. Бұлардың барлығы да қаңқу сөздер деді. Меруерт Балкиева, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаланың абаттандырылу жұмыстары облыс әкімінің бірінші орынбасарының бақылауында. Бүгін Асылбек Дүйсебаев кезекті жұмыс сапарымен облыс орталығын аралап қайтты. Естеріңізге сала кетсек, осыдан біраз уақыт бұрын жөндеу жұмыстарына тексеріс жүргізген басшы жауапты мамандарға бірқатар тапсырмалар берген болатын. Жұмыс сапары барысында атқарылған жұмыс нәтижесімен танысып шықты. Облыс әкімінің бірінші орынбасарының ресми іс сапары Ленин көшесіндегі нөмір 3-ші үйдің алдында жаңадан ашылған балалар алаңына басталды. Бұл жерде жаяу жүргіншілерге арналған тротуар мен гүлзарлар орнатылып, көшені жарықтандыруға арналған жаңа бағандар қойылған. Енді Ленин көшесінің тұрғындары балаларымен бірге келіп, уақытты көңілді өткізе алады. Айта кету керек, осыдан біраз уақыт бұрын бұл жерде әкімшілік нысан құрылысы жүріп жатқан болатын. Тұрғындар наразылығы мен жергілікті билік өкілдерінің араласуынан кейін құрылыс иесі өз жоспарынан бас тартып жұмысын тоқтатты. Жаңа ойын алаңының абаттандырылу жұмысына бюджеттен қаражат бөлінген жоқ. Барлық жұмысқа қажет қаржыны бұрынырақта меморандумға қол қойған демеушілер берген. Айта кету керек, жаңа ойын алаңының ашылу салтанатына қатысқан облыс әкімінің бірінші орынбасарына тұрғындар ризашылықтарын білдірді. Иван Ерекбаевич, у нас еще большая просьба к вам. Сондай-ақ бүгін Ленин көшесінің Бұқар Жыраудан бастап Гагарин алаңына дейінгі қайта қалпына келтіру жұмыстарының бірінші кезеңі аяқталды. Осыдан бірер ай бұрын жөндеу жұмыстары енді ғана жанданып жатқан болатын. Бүгінде бұл жерге екі қабатты асфальт бетонды жөндеу жүргізілген. Техникалық және жаяу жүргіншілерге арналған тротуарлар мен мекеме алдында көлік тоқтайтын қалталардың барлығы да стандартқа сай жасалған. Көше бойы заманауи түсті шамдармен жарықтандырылған. Вообще, что здоровье? Ну, возьмите.
Облыс әкімінің ресми жұмыс сапары Михайловка ауданындағы Баженов көшесімен жалғасты. Дубыскаядан басталып, Новонижнияға дейін созылып жатқан Баженов көшесінің бір шақырымына орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген. Аталмыш участке 6 жылдан бері ешқандай жөндеу жұмыстары болмаған. Қазір бұл жұмыстар аяқталуға жақын. Жол сапасына 3 жылға дейін кепілдік береміз деген мердігерлер қалған азын-аулақ жөндеу жұмыстарын айдың соңына дейін бітіреміз деп уәде беріп отыр. А сколько надо ее пока? Ну, хотя бы неделю надо, чтобы она постояла под плотным движением, да. Закрепление обочин осталось и съезды остались. А это мы в рабочем режиме сделаем. Здесь крепление надо будет сделать. Алдағы уақытта билік өкілдері Баженов көшесінің жанындағы Прогресс көшесінің жолын жөндеуді де жоспарлап отыр. Бұл жұмыстар шілде айында басталмақ. Бүгінгі таңда мемлекеттік сатып алу үрдісі өткізілуде. Жұмыс сапары барысының соңында Асылбек Түсебаев құрылыс және жол жөндеу жұмыстары бойынша бірқатар тапсырмалар берді. Меруерт Балкиева, Олжас Қаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Ленин көшесіндегі жаңа сквердің құрылыс жұмыстары аяқталып, пайдалануға тапсырылды. Аудан тұрғындары 2013 жылдан бері аталмыш жер үшін күресіп келген. Бүгінгі салтанатқа қала әкімі де арнайы келген. Қала тұрғындарын 3 жыл әбігерге салған сквердің бүгін салтанатты ашылуы өтті. Бұрын балалар алаңы болған жерде осыдан бірнеше жыл бұрын 3 қабатты зәулім үй тұрғызыла бастаған. Қала белсенділерінің араласуымен заңсыз құрылған ғимарат сүріліп тасталды. Одан кейінгі жағдай аудан тұрғындарының көше қатынасында біраз кедергілер туындатса да жаңа орын көңілдеріне шығып жатқанын айтады. Мен ел жыл тұрамын мына бірінші бұндай жақсы болған жоқ. Өте жақсы болдыр. Да, ата-аналар да өте оғандар рахметін айтып атыр. Ең бірінші рет Қарағанды осы үйдің жанында салынған. Қала әкімдігі тарапынан аталған орында үлкен жұмыстар атқарылып, нәтижесінде балаларға сырғанақтар, әткіншектер, белтемірлер орнатылып, алаңға арнайы төсемелер төселіп, сәулеттендіру жұмыстары жүргізілген. Ашылу рәсімінің басты қонағы Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров пен облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев болды. Нұрлан Әубәкіров қала тұрғындарын сквердің ашылуымен құттықтап, олармен тікелей тілдесті. Қарағандыдағы керемет орындардың тағы біреуге көбейгені қуантады. Балалар біздің болашағымыз. Оларға арналған орынды өз жөнімен пайдалану керек. Қайта қалпына келтіру жұмыстарын жүргізуде оңайға соққан жоқ. Дегенмен үмітіміз ақталып, ойлағанымыз орындалды. Балалар алаңының тұрғызылуына қала әкімдігімен бірге демалыс және мәдениет үйін басқару мекемелері жеке кәсіпкерлер айналысқан. Құрылыс жұмыстары шамаланған уақыттан бұрын біткен. Жаңа орынға бүгін осы аудан халқының барлығы дерлік жиналды. Сымбат Санат қызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нұртай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Біздің арнамен бірге болыңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды одан әр жалғастырайық. Қарағандылық кәсіпорындар жұмыс іздеп жүрген тұрғындарды еңбекпен қамтуға әзір. Бүгін қалалық әкімшіліктің ұйымдастыруымен бос жұмыс орындары мен бос лауазымдар жәрмеңкесі өтті. Қала бойынша 184 кәсіпорын мен мекеме қала тұрғындарына 945 бос жұмыс орындарын ұсынды. Тақырыпты тілші жалғастырады. Жәрмеңкеге мүгедектер, жетім балалар, бас бостандығынан айыру орындарынан босап келген адамдармен екі қолға бір күрек іздеп жүрген тұрғындар қатысты. Жұмыс істеп келгендердің бірі Гүлім Досмағанбетова, Қарағанды экономикалық университетін бір жыл бұрын тәмамдаған, соған қарамастан техник программист мамандығы бойынша жұмыс таба алмай біраз әбігерге салынғандығын айтты. Мен бір жыл бойы жұмыс іздеген болатынмын өз мамандығыммен, және дәл бүгінгі күні мен өз мамандығым бойынша жұмыс тауып отырмын. Қуаныштымын. Осы ярмарканың арқасында мен сенбіден бастап жұмысқа шығатын болдым.
Қарағандыда жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасының аясында 20 аймақ бойынша құрылыс жұмыстары жүргізілмек. Сол себепті орта білімді мамандарға арналған бірнеше жұмыс орындары босап тұр. Яғни тәжірибесі жоқ кез келген азамат тігінші, құрылысшы мамандықтары бойынша жұмысқа ілігуге мүмкіндік бар, дейді ұйымдастырушылар. Жәрмеңкеге келген әрбір тұрғын өзіне ұнайтын мамандық бойынша жұмысқа тұра алады. Бүгінгі тізімге көз жүгіртсек, 50% жоғарғы оқу орнын бітірген азаматтар екен. Яғни олардың қатарына мұғалімдерді, дәрігерлерді жатқызуға болады. Биылғы ерекшеліктердің бірі жастар жазғы демалыс маусым аясында жұмыс табу мүмкіндігіне ие болуда. Оған жас ел студенттер мен құрылысшылар жаса қол ұшын береміз деп отыр. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алып жыланды мойнына іліп алып, қоғамдық көлікте серуендеп жүрген қала тұрғыны көпшіліктің назарына ілікті. Аталмыш көріністің куәгері болғандардың бірі қорқып жатса, енді бірі ерекше үй жануарына қызығушылық танытты. Бауыры мен жорғалаушыны қолға үйреткен Андрей Силюзин. Арнамыздың түсірілім тобы омыртқасыз бен адам арасындағы ерекше достықтың құпиясын біліп қайтты. Андрей Селюзин қарапайым қала тұрғыны, хайуанаттарға ерекше қылас осыдан 6-7 жыл бұрын пайда болған. Бастапқыда балық пен тотықұсты қолына үйретсе, кейін бауыры мен жорғалаушыларға қызыға бастаған. Ерекше хайуанат иесі жыланға Кузя деп ат қойған. Арнайы Ақтаудан алынған жыртқыштың ұзындығы 2 метрге жуық. Қазір Кузя 1,5 жаста, аптасына бір мәрте егеу құйрықпен немесе 2-3 тірі тышқанмен азықтанады. Тропикалық аймақтарда өмір сүретін усыз жыланды иесі арнайы қораптың ішінде сақтайды. Да в них ничего страшного, если правильно. Менде ешқандай қорқыныш сезімі болған емес. Бауыр мен жорғалаушының бұл түрі зиянсыз. Қолыңызда атшалма немесе егеу құйрықтың иісі қалған жағдайда ғана шабуылдауы мүмкін. Алдағы уақытта тағы біреуін асырап көбейтсем деген ойдамын. Негізі қолтырауын асырағым келеді. Бауыр мен жорғалаушы аймағымыздың климатына бірден үйреніп кеткен. Жыланның бұл түрі 25 жылға дейін өмір сүретін көрінеді. Иесі жыланның өсуін тоқтатудың сырын білетіндігін айтады. Азық пен жылудың мөлшерін азайтса, үй хайуанаты өзінің өсуін тоқтатады екен. Жыланды ұстап көруге үлкендерге қарағанда кішкентай балалардың қызығушылығы басым көрінеді. Андрейдің ерекше қызығушылығына көршілері де түсіністік танытқан. Тіпті Кузяның арқасында болашақ жарын да кездестірген. И когда шла на работу, увидел. Мен жыланды қолға үйрету қалыпты деп ойлаймын. Андрей екеумізді табыстырған, екеуміздің де бауырмен жорғалаушыларға деген қызығушылығымыз. Мен Кузяны қолыма алып ұстаймын, оған қараған ұнайды. Қала тұрғынының үйінде бауырмен жорғалаушымен қоса 2 кесіртке, кірпі мен атшалман да бар. Алдағы уақытта Андрей шағын хайуанаттар бағын ашуды армандап отыр. Алмас Мұсабеков, Асыл Қайырғыз, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, адамдардың өздері үйде емделуінен түрлі келеңсіздіктер жиелеп кеткендіктен, енді дәрілер мамандардың рұқсатымен беріледі. Еліміздегі дағдарыстың белең алуына байланысты дәрілер де қымбаттауда. Сондықтан емханалардың жанынан әлеуметтік дәріханалар ашылып жұмыс істеуін бастады. Әзірге жаңа жоба бойынша облыста 25 емхана жұмыс істеуде. Ақ халаттылардың айтуынша тұрғындар дәрілерді рұқсатсыз пайдаланып, емдомды үйде өздері жасағандықтан уланып аллергияға ұрынуда. Сол себепті бұл дәрілерді арнайы мамандарға жүгініп қана алуға болады. Бүгінде аймағымызда кешенді медициналық ақпараттық жүйе іске қосылды. Дәрілік препараттардың рецептін алу үшін көпшілік кезекке тұрмай-ақ ақпаратты жүйе арқылы электронды нұсқа бойынша да жүргізіледі. То есть в электронном виде врачи. Дәрігерлер электрондық үлгіде рецепт жазып береді, оны онлайн үлгіде барлық дәріханалар көріп отырады. Бұл жағдай қағазбастылықтан арылтып, дәрігерлердің де халықтың да уақытын үнемдеуге мүмкіндік береді. 2015 жылдың 42-ге бастап тұрмысы төмен отбасыларға арналған емханалардың жанынан әлеуметтік дәріханалар ашылды. Бүгінде ондай емханалардың 5-еуі қалада, қалған 20-сы өңірлерде орналасқан. Енді мұндай емханалар 32-ге жетпек. Электронды түрде берілетін препараттардың рецепті әлеуметтік дәріханаларда жүзеге асады. Игі бастама облыстағы барлық емханаларда енгізілуде. Бұрынғы мысалы жаңағы министерствоның берген бағдарламасы ол жаңағы дұрыс тиімді сапасыз жұмыс істемейді. Соған байланысты біз басқаша жолдарын іздедік. Қалай мысалы халыққа жаңағы тұрғындарға қандай сапалы жаңағы тиімді жұмысты жаңағы көмек көрсету, медициналық көмек көрсету жолдарын қарастырдық. Дәрілерге қол жетімділікті арттыру мақсатында әлеуметтік дәріханалар елімізде алғаш рет Қарағандыда ашылды. Енді электронды ақпараттандыру және әлеуметтік дәріханаларды арттыру жұмыстары алдағы уақытта жүйелі түрде жүргізілмек. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Сыбайлас жемқорлыққа қарсы көшпелі мектептің ұстаздары Қарағандыда. Аталған мектеп сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруда креативті тәсілдер бойынша оқытады. Курс маусымның 9 мен 15 аралығында бір апта бойы жалғаспақ. Бұл шараға өтініш берген барлық азамат тегін білім алады. Көшпелі мектеп сыбайлас жемқорлықты қалай анықтау, күресу жолдарын тәжірибе жүзінде көрсетеді. Семинар сабаққа жоғары деңгейлі мамандар, кәсіпкерлер мен ғалымдар қатысуда. Мектеп сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылда азаматтық қатысу, зерделеу, жеке және мемлекеттік сектор сияқты 4 модульге бөліп оқытады. Әр модуль теориялық тәжірибелік үлгілерді де ескереді. Я думаю, то, что нужно каждому молодому. Мен бұл курсты Қазақстанның болашағына алаңдаған әрбір азамат оқу керек деп ойлаймын. Біз жастар елдің артқан үмітін алдағы кезеңде ақтауымыз керек. Мен өзім ашықтықты, әділдікті, өз ісімді сүйем. Жақсы білім алып, еңбектеніп, мемлекеттік қызметтің дамуына үлес қоссам деймін. Семинар барысында әр адамның заңдарды біліп, өз құқығын қорғай алуы және пара алмай, пара бермей дұрыс бағытты табу жолдары көрсетілді. Сабақ қолданбалы құралдарды пайдалану арқылы өткізілді. Жемқорлыққа қарсы оқыту курсы Алматыда 2014 жылы басталған. Екінші мәрте Қарағандыда, одан кейін Ақтауда жалғаспақ. Білім беру бағдарламаларына өңірлерде сұраныс мол, дейді курс лекторлары. Transparency Қазақстанның офистің жобай үлестірешілер болады. Біз тренингтер арқылы, лекция және семинарлар арқылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы туралы әңгімені айтамыз. Және Қазақстанның және басқа елдердің тәжірибені салыстырамыз. Бұл мектептің бас кеңсесі Берлин қаласында орналасқан. 100-ге тарта мемлекетте филиалдары бар. Дәрістерді де елде әр мемлекеттердің заңдары мен жағдайына қарай ұйымдастыруда. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық кітап сүйер қауым үшін ашық аспан астында көрме ұйымдастырылды. Бастаманы қолға алған Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасы. Аталмыш мекемеге биыл 40 жыл толып отыр. Мерейтойлық шара барысында қаламыздың үлкенді кішілі тұрғындары танымды және тарихи бағыттағы әдебиеттермен танысу мүмкіндігіне ие болды. Биыл 4-ші мәрте ұйымдастырылып отырылған көрме тарихи танымдылық бағыт бойынша өтті. Орталық саябақ алаңында оқушылар мен студенттердің қатысуымен шағын көрініс қойылды. Бірі домбыраның үнімен жұртты тербетсе, енді бірі қазақ ақындарының өлеңдерін нақышына келтіре оқып, көпшіліктің қошеметіне бөленді. Бұл шараның бізге, жастарға және көпшілікке берер пайдасы өте көп, өйткені кітап деген сол бір тұнып тұрған білім. Сондықтан да білімді боламын десеңіздер, өсемін десеңіздер, кітап көп оқыңыздар. Таза ауадағы көрмеде қызығушылық танытқан жастар мен мектеп оқушылары шын ықыластары мен кітаптарымен танысып, бір-бірлерімен ой бөлісті. Қазіргі таңда кітапхана қорында шамамен 150 мыңға жуық кітап бар. Оның ішінен орыс, қазақ және шетел әдебиеті классиктерінің шығармаларын оқуға болады. Іс-шараға алдын ала іріктелген топтамамызды алып келдік, дейді ұйымдастырушылар. Мақсаты бұл осы жастарымыз, жалпы қала тұрғындарының демалуын тиімді пайдалануына мүмкіндік жасау, сондай-ақ кітапхана қорындағы кітаптарды, әдебиеттерді насихаттап, осы бар құндылықтарымызды халыққа көрсету. Шара барысында қала тұрғындарына викториналық сұрақтар қойылып, әртүрлі ойындар да ойнатылды. Дұрыс жауап бергендері шағын сый-сияпатпен марапатталды. Сұрақ жауапқа ересектермен қатар кішкентай қарағандылықтар да белсене қатысты. Правильно, вот это? Трактор. А вот это? Корабль. Правильно. А вот это? Кітапханада кітап қазына, құт оқы, оқы ойына тұт атты жазғы оқу залы ашылды. Оқу залы әр аптан сейсенбісі мен жексенбісі аралығында жұмыс істейді. Алмас Мұсабеков, Дина Дәулет қызы, Жасылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында Қарағанды қаласы ішкі істер басқармасы Михайлов полиция бөлімі 1959 жылы туылған азамат Сыздықов Қарай Айтбекұлына іздеу салады. Тұрғылықты мекен жайы Қарағанды қаласы Речная көшесі 18-ші үй. 2016 жылдың сәуір айының 22 күні сағат 15:00 шамасында үйінен шығып, осы уақытқа дейін оралмаған. Белгілері: бойы 168-170 сантиметр, арықша бетті, шашы ағарған, көзі қоңыр, орта құлақты, кішкене ауызды. Киген киімі қара түсті бас киім, қара түсті күрте, қоңыр түсті шалбар, қара түсті резеңке етік.
Іздеудегі адам жайлы қандай да мәлімет болса, мына мекенжай бойынша хабарласуларыңызды сұраймыз. Қарағанды қаласы, Крилов көшесі 10, Михайлов полиция бөлімі. Байланыс телефоны 44-51-00, 44-50-91, 8-702-444-15-43, немесе 102. Апта соңына келген айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, аман сау болыңыздар.